құрметті қонақтар мен ұстаздар және студенттер. Биыл 9 мамырда адамзат өз тарихындағы қаһарлы соғыстың жеңісінің 70 жылдық мерекесін тойламақ. Ұлы жеңіс тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдер үшін ғана емес, сонымен қатар әлем халықтары үшін де үлкен оқиға. Соғыс миллиондаған адамдардың өмірін қиып, жүздеген қала мен елді мекендерді қыртып кетті. Сөйтіп соғыс әр үйге, әр отбасының өміріне жазылмас жараның ізін қалдырды. Ұлы Отан соғысы кеңес одағы халықтарының тарихында қасіретті бет қана емес, сонымен қатар біздің бабаларымыздың қажыр қайратының бірлігінің дәлелі. Қазақ ел басына күн туғанда толарсақтан саз кешетін жауынгер халық. Ұлы Отан соғысының қатпарлы парақтарына үңіліп қарасақ, қазақтардың қанды қырғынға қаймықпай соғысқанына ашық көзім жетеді. Егер соғыстың алдында Қазақстанда 6 миллион 200 мыңнан астам адам тұрса, соғыс жылдары майданға бүкіл халықтың 1/4 аттанды. Бұл дегеніміз 1 миллион 700 мыңнан астам қазақстандық. Соғыс салған қасірет әрбір жанұяның тарихында із қалдырды. Ерлікпен шайқасып, лайықты бағасын алған батырларымызбен қатар, кезінде ерліктері елемей қалған батырларымыз да аз емес. Солардың бірегейі Бақтыораз Бесекбаев, Алтыншаш Нұрғожинова, Хиуаз Доспанова, Аманша Меңдіғалиев, Ғали Әбдібеков, Расул Есетов сияқты батырларымыз бар. Ұлы Отан соғысының әлі де ашылмай жатқан ақиқаттар, еленбей қалған ерліктер, елеусіз жатқан ерлер қаншама. Оны ашып анықтау, белгісіз болып жатқан тағдырларды тауып, елге танытып, лайықты атаққа ие болғызу, оларға қамқорлық жасау бүгінгі ұрпақ біздің қасиетті борышымыз. Өз отанымның патриот қызы ретінде мен қазақ қыздарына тоқталып кетсем деп ойлаймын. Қазақ қыздары соғыстың ауыртпалығын ер азаматтармен бірдей көтерді. Қолдарына қару алып майданға аттанған қазақ қыздары Алия мен Мәншүк Қазақстан даңқын әлемге паш етті. Біз бүгінге дейін қазақтың қос қарлығашы Алия мен Мәншүкті мектеп кезінен оқып келеміз. Олардың өмір баяны, олардың жасаған ерлігі жайында көп мәліметтер білеміз. Әрине, бұл өте дұрыс. Ал енді аты мүлде аталмай, тіпті уақыт өткен сайын өшіп бара жатқан аруларымыз қаншама. Дәл сол апаларымыз сияқты батыр атағына ұсынылып, белгісіз себептермен ала алмай қалған аналарымыз да аз емес. Ерен еңбекпен қайтпас батырлық үлгілерін көрсетіп, түрлі наградалар иелері болған соғыс ауыртпалығын ел азаматтарымен бірдей көтерген қазақтың қыздары туралы не білеміз? Солардың бірегейі ұшқыш Хиуаз Доспанова. Хиуаз Доспанова халық қаһарманы атағына елбасымыз 2004 жылы халық қаһарманы атағын берілген болатын. Біз Хиуаз Доспанованы мақтанышпен айтамыз. Батыр апамыз 86 жасына таяған кезінде өмірден озды. Көзі тірісінде ерлігі айтылып, елімізге сіңірілген ерлігі ескерілмей, бүгінгі ұрпаққа таныстырылмады. Хиуаз апайдың авиаполк қыздарының шетінен батыр болған, олардың ішінде 23 қыз кеңес одағы батыр атағын алғандығы туралы қынжыла айтқанын білеміз. Хиуаз апамыздан бір журналист ағай, 300-ден астам артық әскери тапсырмамен ұшқансыз, неге батыр атағын ала алмадыңыз деп сұрақ қойғанда, оны мен қайдан білейін? Менің майдандастарыммен 10 шақты адамды батыр атағына ұсынғанын білемін. Және оны хаттап жібергенін де өз көзіммен көргенмін. Бізде атақты Панфилов дивизиясында болған, Мәскеуді қорғаған, 2207 рет ұрыс алаңына шыққан Бауыржан Момышұлды алған жоқ қой ондай атақты деп жауап берген. 300-ден астам аспанға шабуылға шыққан, 14 рет ұшағымен құлаған, 4 рет ауыр жараланған, соғыста Берлинге дейін барып, Рейхстагқа ту тіккен, өз қолтаңбасын қалдырған батыр анамыздың ерлігі
аңызға айналып керек еді. Тәуелсіздік таң атқанда қос қарлашымызға қосылып, үшеу болғанына қуанамыз. Сол аталарымыздың қатарына қосылуға әбден лайықты Украина жерінде шайқаста кеңес одағы батыры атағына ұсынылған Алтыншаш Нұрғожинға тоқталып кетсем. Чернобыль апатынан зардап шеккен Украина ағайындыларға көмек көрсетіп, Бақытжан Қанапиянов сонда мұрағат материалдарын қарап отырып, көне газет тігінділерінен 1944 жылы дивизиялық патриот Родины газетінде жарияланған бір өлеңнен тап болады. Тақырыбы бірден елең еткізеді. Фашистің екі танкісін күлін көкке шығартқан комсомолка Алтыншаш Нұрғожинова рухына деген. Өлең шумақтары мынандай еді. Туғандаймын қазір мен Қазақстан қырында, тұрғандаймын сол қыздай самал өріп бұрымға, серпіп тастап сағымды жарқ жұрқ еткен жанары, қарсы алдымнан жымиып қарағандай болады. Содан елгер болған соң ақын ол қыз жайлы сұрастыра бастайды, бірақ білетін тірі пенде болмайды. Түк таппаған соң ақын сол өлеңнің авторын іздемек болады. Авторы Михаил Александрович Левченко. Қазір ол Одесса университетінің профессоры, филология ғылымының докторы екен. Ол бұл жайлы менің өлеңім Алтыншаш Нұрғожиновна өзім көзбен көрген куәсі болған ересендерліктің ізін суытпай жазылған еді. Мәселе былай болған. Кутовица маңындағы бір топ солдаттар мен офицерлермен бірге неміс қоршауында қалды. Онда мен Украина дивизиялық газетте тілші болып, қызметкер қызметін атқарып жүрдім. Қоршауда қалып, барлығымыз абдырап сасып қалдық. Сонда кенет жауынгерлер арасынан қаршадай қыз алға алғалап ұмтылады. Граната мен жаудың бір танкісін отқа орайды. Орнынан тұрып ілгері ұмтылғанда тасадан екінші танкі шыға келеді. Әлгі қыз ойланбастан соған қарай ұмтылып, танк астында өзін жарып мерт болады. Жолдастарына жол ашып, жау қоршауынан жүздеген жолдастарымыздың өмірін аман алып қалады. Сол қыз бейнесі әлі көз алдымда. Ол комсомолка Алтыншаш Нұрғожинова болған. Ой көзін жете жіберіп қарайтын болсақ, осының өзінде қанша қажыр қайрат жатыр. 17 жасар қаршадай қыз соғыстың күллі от жалынын бастан аяқ ашып, бастан аяқ кешіп өткен. Бір емес, үш рет қатты жараланса да, қайсар қыз қас дұшпанды жер жастандырмай тыныштап тұрған. Әрине, бұл ерлік Украина ақынының сол бір өлеңі болмаса, біз де білмей өтер едік. Ерлігі Матрасов пен Сұлтан Баймағанбетов пен жау жолбарысына қас қақпай қарсы шауып, гранатамен қоса жарылған Қарсыбай Сыпатаевтың ерліктерінен тең емес пе? Енді сол Алтыншаш апамыздың үш батыр қызымыздың қатарына қосылып жатса, нұр үстіне нұр болар еді демекпіз. Соғыс кенеттен басталғанмен Қазақстан бүкіл кеңес одағы сияқты алғашқы күннен бастап жұдырықтай жұдыра кірісті. Республиканың түкпір-түкпірінде әскери комиссаттарға еріктілер ағылды. Кеше ғана мектеп партасында отырған бозбалалар мен бойжеткендер, қала мен ауыл тұрғындары соғысқа сұранды. Майданға жіберуді сұранып, кәрі де, жас та, еркек те, әйел де жазып жатты. Соғыстың алғашқы күндерінің өзінде 70 мыңдай өтініштер түсті. Солардың біреуіне ғана тоқталып өтейін. Атақты революционер, большевик, азамат соғысының батыры Әліби Жанкелдинді жұрттың бәрі біледі. Соғыс басталғанда 60-ты ақындаған қарт өзінің майданға жіберуін өтініп, сол кездегі СССР қорғаныс халық комиссары маршал Тимошенконың атына хат жолдағанын екінің бірі біле бермейді. Қарт өзінің хатында құтырынған фашистік жыртқыштар біздің қасиетті жерімізге қол соқты. Мен, қарт большевик, революционер партизанмын, осындай жауапты кезде оқшау қалғым келмейді. Сондықтан мені қызыл армия қатарына алып, кез келген участікке жіберуіңізді сұранамын. Коммунистік сәлеммен Қазақ СССР Жоғарғы Советінің депутаты Әліби Жанкелдин. Міне, мұндай фактілерді көптеп келтіруге болады.
Осының өзі біздің халқымыздың ел басына күн туғанда жалғыз жанын қушы бірекке түйген жауынгер халқ болғандығын, отан үшін от кешетін ұлан байтақ даласының бір тұтам жер үшін қорқу деген сезімді жүрегінен жұлып алып тастайтын ел екендігін дәлелдейді. Соғыстың бірінші болып қарсы алғандардың қатарында кеңес одағының батыс шебін күзеткен ондаған мың қазақстандық шекарашылар болды. Атақты Брест гарнизонының өзінде 1941 жылдың көктемінде біздің 3000-дай жерлесіміз қызмет еткен. Шілде айында олардың көпшілігі әскерден елге қайтулары тиіс еді. Бірақ жаудың шабуылы олардың бұл жоспарларын күл талқан етті. Ешқайсысы да елге оралмай, соғыста өз ерліктерін көрсетті. Брест шекаралық отряды жауынгерлерінің құрамында жаудың алғашқы соғысында Мүсіреп, Лабонов, Абдрахманов, Иманқұлов, Наганов, Жұматов сияқты қазақстандық жауынгерлер қарсылық көрсетіп, айрықша ерлікпен көзге түсті. Ұлы Отан соғысы кезінде кеңес одағының батыры Дабаш Бабажанов жайында тағы да тоқталып өтсем. Оның ерлігі батыр қаланы қорғау үшін болған қырғын қиямет соғыс белеңінген панорамаға түсірілген. Николай Гастелланың ерлігін қайталаған Нүркен Әбдіров, Александр Матросовтың ерлігін қайталаған Сұлтан Баймағамбетовтің жау жолбарысына қас қақпай қарсы шауып, гранатамен қоса жарылған Қарсыбай Сыпатаевтың есімдерін мақтанышпен айтамыз. Кеңес одағының батыры атағын екі реттен алған даңқты сұңқарларымыз Талғат Бекелдиновтың, Сергей Луганскийдің, Леонид Беданың және Иван Павловтың ерліктері халқымыздың мәңгісінде. Ұлы жеңіске жау тылында ер егін, ер намысын қорғаған партизан жасақтары да үлес қосты. Зерттеулер бойынша Белоруссия, Украина ормандарында, партизан отрядтарында 3000-нан аса қазақтар шайқасқан. Партизан отрядына командир, комиссар болған, есімдері ел аузында аңызға айналып, ұрпаққа жеткен Әди Шәрипов, Қасым Қайсенов, Жұмағали Сайын есімдері көзі қарақты көпшілікке мәлім. Ең бірінші кеңес одағы батыры атағын алған қазақстандық жауынгер Семеченко болса, осы атақпен ең жас қазақ жауынгері 18 жасар Елеусізов болды. Қазақстандар соғыста ғана емес, тылда да жеңістің негізін қалады. Бәрінде майдан үшін, бәрінде жеңіс үшін беру құлшынысы барша халықты біріктірді. Экономика жедел түрде соғыс жағдайына көшіруге және майдан тапсырыстарын орындаудағы табыстарға ерен күш жігер мен жан қиярлық еңбектің арқасында қол жеткізді. Қазақстан сол кезде мобилизациялық орталыққа айналды. Сол жылдары Қазақстан миллиондаған босқындарды өз бауырына аналық мейіріммен тартушы, эвакуацияланған завод пен фабрикаларға майданға керекті оқ дәрі мен азық түліктерді жеткізуші үлкен арсеналға айналды. Ұлы Отан соғысы жылдары Қазақстан ортақ жеңіске өзіндік үлес қосты, ал соғыстың көлеңке тұстарын ашу, арандатушылық әрекеттер мен жаңсақ сезімдерге жол бермей, шындық тұрғысынан салиқалы пікірлер айтып, тарихшылар барысы. Сонда ғана жас ұрпақтың санасына күдік түспей, күнделікті өмірде аға буын өкілдерінің еңбектері әділ бағаланады. Ешқашанда жауынгерлер ерлігімен, жеңісті еңбегімен соққан еңбекшінің ерен ерліктері ұмытылмайды. Ешкімде, еш нәрседе ұмытылмақ емес. Ұлы Отан соғысы тарихта мәңгі қалатын күн. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев: «Біз жеңімпаздар ұрпағымен мақтанамыз. Бүгінгі отан қорғаушылары біздер үшін, олардың соғыс жылдарында көрсеткен оқиғалары, жан қиярлық ерлігі отанға қызмет ету жолында мәңгілік өнеге деп айтқан болатын. Отан қорғау ісі ардагерлеріміздің үлгісімен әр қашанда дайын болып, намыс туын жоғары ұстауларыңызды тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш және көк байрағымыз биікте желбірей берсін».